Солтүстік Қазақстан облысында теңдесі жоқ техника пайда болды. Петропавл тұрғыны Евгений Борисович қартазалауға арналған қондырғы ойлап тапты. Трактор тіркемесіне орнатылған заманауи дүние бірнеше функцияны қатар атқарады. Осының арқасында көшедегі ақұлпаны бір өткенде тазалап шығуға болады. Өнертапқышпен арна тілшісі Эльмира Садуақасова жүздесіп қайтты. Төрт айға созылған карантин Евгений Борисевичке майдай жақты. Неге дейсіз бе? Жерлесіміз теңдесі жоқ құрылғы жасады. Қар тазалайтын заманауи аппаратты құрастыруда азамат 7 жыл бойы ойлап жүріпті. Ал елімізде төтенше жағдай жарияланып, шаруасы тоқтағанда идеясын іске асыруға кіріскен. Өнер табысы міне трактордың тіркемесіне орнатылған. Сырт көзге қарапайым техника болып көрінгенімен бірнеше функцияны қатар атқарады екен. То, что остается после... Трактор көшедегі қарды қырып шығады. Шет жақтарында қалған ақұлпаны мына щетка жинайды. Аппарат комбайндағы прицеппен жұмыс істейді. Яғни барлық қарды техниканың астына сыпырып, ермек арқылы тіркемеге көтереді. Осылайша трактор бір өткенде көше тазаланады. Сәйкесінше қазынадағы ақша да уақытта үнемделеді. Қар тазалайтын техниканың тағы бір тиімділігі ол машиналармен бір бағытта жүреді, яғни қарсы бетке шығып апаттық жағдайларды тудырмайды. Бұл Евгений Борисевичтің алғашқы өнер табысы емес, жерлесіміз темір-тесектен пайдалы дүниелерді жасаумен кішкентайынан айналысады екен. Бірақ олар көпшілікке танылмапты, ал соңғы жасаған инновациясына тек өңір компаниялары ғана емес, патент ұйымы да жоғары баға беріпті. Нужно написать реферат. Патент алу оңай шаруа емес. Техниканы қалай жасағаным туралы реферат әзірлеп, құжаттарды рәсімдедім. Мамандар әлем бойынша мұндай дүниенің бар жоғын іздестірді. Мен ойлап тапқан қар тазалау техникасына ұқсас аппарат базадан табылмады. Кейін оның жарамдылығын іс жүзінде байқадық. Бірнеше кезеңге созылған тексерістен кейін қолыма мөр басылған патентті табыстады. Қондырғыны құрастыру үшін азамат сапалы заманауи бөлшектерді қолданыпты, денін Ресейден алдыртқан екен. Өнер табысына шамамен 1 миллион теңгедей жұмсаған. Қар тазалайтын теңдесі жоқ инновация туралы естіген коммуналдық қызметтер техниканы сатып алуға дайын. Қызығушылықты жергілікті атқарушы биліктен бөлек көрші елдегі әкімдік өкілдерді танытып отыр екен. Бірақ аппараттарды қажетті көлемде әзірлеу үшін қыруар қаражат қажет. Бұл ретте Евгений Борисевич мемлекет тарапынан грант болса дейді. Өнертапқыш қаржылай қолдау көрсетілсе, алдағы қыста көшелердегі ақұлпаны шығару проблемасы туындамайды деген сенімде. Эльмира Садуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.